Елбасы Саули Ниинистёны Финляндия Республикасының президенті қызметіне қайта сайлануына байланысты құттықтау жеделхатын жолдады. Оған жоғары мемлекеттік лауазымда табыс тіледі. Бұл жеңіс Финляндия халқының сізді елінің жарқын болашағы үшін қызмет ететін саяси көшбасшы ретінде мойындауының айқын дәлелі. Қазақстан мен Финляндия арасындағы саяси байланыстарды дамытып, экономикалық және гуманитарлық ынтымақтастықты тереңдету мақсатында тығыз әрі нәтижелі іс-қимыл жасап келе жатқанымызға қуаныштымын делінген жеделхатта.